Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен 4 түрлі рулет дайындайтын боламыз. Ең алғашқысы бізде куриный, яғни тауықтың төс етінен жасалатын куриный рулет. Ең алдымен біз тауықтың төс етін ет тартқыштан өткізіп аламыз. Үстіне жұмыртқамызды, дәмдеуішімізді, тұзымызды салып, жақсылап қолымызбен араластырамыз. Массамыз бір келкі болу қажет. Піскеннен кейін тураған кезде шашырап кетпейтіндей жақсылап араластырамыз. Одан кейін фольганы 2 бөлікке бөліп, бір-бірінің үстіне қоямыз, видеода көрсетілгендей. Одан кейін қолымызбен осылай сіздің өзіңіздің пешіңіздің табасы қандай размерде, сондай размер қылып жаямыз осылай. Қолыңызға жабысатын болса, кішкене майлап жіберсеңіз болады алақаныңызды. Осылай бәрін бір келкі етіп жайып алғаннан кейін, бір жағы қалың, бір жағы жұқа болмау керек, барлық жағы бірдей тегісте болу керек. Осылай жайып алғаннан кейін нори қағазын міне осылай 2 бөлікке бөліп үстіне қойып шығамыз. Мына жағында тек жартысы ғана келіп тұр маған, бөліп тастаймыз. Осыны қойғаннан кейін қараңыз, үстінен басып қойыңыздар, осылай өзі жабысып қалады. Енді ары қарай өрігімізді, қара өрік және сары өрігімізді қойып шығамыз. Сіздер өздеріңіз мейіз қойсаңыздар да болады. Бұл өз қалауларыңыз. Егер де ұнатпасаңыздар, бұны мүлде қоймай қойсаңыздар да болады. Осылай тізбектеп қойып шыққаннан кейін ақырындап міне видеодағындай осылай орап шығамыз, рулет жасаймыз. Қатты тығыздап жіберсеңіздер де болмайды, бір жағы жұқа, бір жағы қалың болып қалады. Сол үшін ақырындап осылай орап шығамыз. Міне видеода нақты көрсетілген, жақсылап қарасаңыздар бәрі түсінікті болады. Осылай орағаннан кейін пешке 180 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Міне осылай жақсылап екі жағын бекітеміз фольгамен. Пешке жібереміз. Одан кейін холодильникке ұстап, ертесі турайтын боламыз. Екінші рулетіміз, бұл жерде біз еттен жасалынған говяжий, яғни етті рулет. Бұл жерде етіміз осындай дайын ет, үстіне жұмыртқа, тұз, дәмдеуішіңіз ұнайтын салып, үстіне теркадан үккіштен, яғни өткен пиязымызды, сәбізімізді салып, осылай қолымызбен жақсылап араластырамыз. Бұл да бір келкі масса болу керек осындай міне. Енді нориімізді 2 бөлікке бөліп дайындап аламыз. Тура жаңағы куриный рулеттегідей 2 бөлікке бөлеміз. Фольганы да 2 бөлікке бөліп, осындай жарты-жарты белінен осылай қоямыз. Сұйық майымызбен майлап аламыз. Жақсылап табаңыз қандай көлемде, сондай орынды майлап, жаңағы дайындап алған массамызды салып, бір келкі етіп, бұны да жайып шығамыз алақанымыздың көмегімен. Қолыңызға жабысып атса, қолыңызды алақаныңыз кішкене ғана майлап жіберсеңіз болады. Міне осылай жақсылап жайып шықтық. Енді жаңа кесіп алған 2 нориді қойып шығамыз. Бұған тек қана нори ғана кетеді, басқа еш нәрсе салынбайды. Егер ұнататын болсаңыздар, жапырақ кішкене қосып жіберсеңіздер болады, салатный листья дегендерді. Бірақ мен қоспадым. Міне видеода көрсетілгендей жақсылап осылай орайсыздар и үстінен басып шығасыздар. Тығыздау керек. Міне фольганы абайлаңыздар, бірге жаңағындай шетінен орап жіберіп, ішіне қалып қалмасын. Фольганы итеріп отырып рулет жасайсыздар. Қызып тұрған пешімізге 180 градуста 45 минут пісіріп алғаннан кейін, суығаннан кейін осылай холодильникте сақтап, ертесі күні кесесіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Ал енді үшінші рулетіміз бізде омлетный рулет. Бұл жерде үккіштен өткізілген сырымызды, кома деген, және жұмыртқамызды, үстіне манный крупамызды салып, майонез саламыздағы кішкене 2-3 осындай капля сары бояуышты саламыз. Сол кезде сары болып, әдемі болып піседі. Осылай бәрін бір массада араластырып аламыздағы, табамызға пергамент қағазын төсеп, осылай бәрін салып жайып шығамыз. Міне видеода көрсетіліп тұр бәрі. Осыны жайып шыққаннан кейін 180 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз осы омлетті.
бетін ұстап көрген кезде қолға жабыспаса, онда дайын деген сөз. Ол омлетіміз сырты дайын болып жатқан кезде біз ішіндегі начинкасын дайындайтын боламыз. Менде тауықтың төс етімен және сиырдың еті екеусін ет тартқыштан өткізіп алдым дағы. Үстіне дәмдеуіштер паприка, қара бұрыш, тұзыңызды салып, жақсылап араластырып дайындап қоясыз. Міне омлетіміз дайын болды. Қараңыздар, ыстық күйінде тез осылай орап дайындап қойыңыздар. Міне, кішкене тұру керек, бір 5 минуттай. Енді фольгамызды дайындаймыз жаңағындай. Үстіне омлетімізді қоямыз, пісіп шыққан. Жаңа дайындаған начинкамызды, ортасындағы начинкамызды осылай салып шығамыз. Қолымызбен барлық жағына жайып шығамыз. Міне осылай. Енді ары қарай сіздер өздеріңізге қалауларыңызша осындай түрлі түсті бұрыш немесе басқа нәрседе салсаңыздар болады. Укроп, петрушка, ортасына салатный листья салсаңыздар да болады. Міне осылай нығыздаймыз енді. Жақсылап нығыздап орап аламыз. Мінекей, видеода бәрі анық көрсетілген, ешқандай қате жіберіп қоймаңыздар. Асықпай қарап жасайсыздар. Енді осыны 2 қабат фольгаға орап, 180 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Піскен рулетті салқындағаннан кейін сразу холодильникке салып қоясыздар. Содан кейін екінші күні турайсыздар. Астарыңыз дәмді болсын. 4-ші рулетіміз бізде шпинат рулеті. Шпинатымызды осылай ыстық суға бір жуып аламыз. Бір жуып алып, блендерімізге салып, үстіне 3 жұмыртқамыздың ағы мен сарысын бөліп аламыз. Ағын құрғақ ыдысқа, ал сары уызын блендерге салып, жақсылап езіп аламыз. Үстіне нан қопсытқышын және ұнымызды салып, тағы да бір араластырып езіп аламыз. Ал ақ уызын осылай миксермен осындай көбік болғанша араластырамыз. Үстіне шым-шым тұз салып жіберіңіздер. Міне осындай болу керек. Ақ уызы төгілмеу керек. Енді жаңағы блендердағы массамызды ақ көпіршікке саламыз. Осылай бәрін салып, біркелкі араластырамыздағы, табамызға пергамент қағазын төсеп, осыны сұйықтығымызды салып, біркелкі етіп жаямыз. Міне осылай бәрін біркелкі жайып, пешімізге салып пісіріп аламыз. Пешімізде 180 градуста 15 минуттай тұрады. Сіздер бірақ байқаңыздар, пештеріңізді қарап тұрыңыздар, күйіп кетпесін. Күйіп кетсе, бұл жаңағы оралмай қалады, сынып қалады. Енді сразу қараңыздар, пештен шықты, ыстықтай, қолдарыңызбен күйет, бірақ шыдаңыздар. Міне менікіде күйіп тұр. Орап аламыздағы, қойып қоямыз бір 10 минутқа. Оға дейін қызыл балығымызды, съемкамызды турап дайындап аламыз. Бізге творожный сыр қажет болады. Креметте немесе осындай творожный сырда бола береді. Дәмі өте керемет. Творожный сырымызды көбірек жағамыз, дәмді болады. Құрғақ болып қалмасын. Міне осындай шпательдің көмегімен, осындай темірдің көмегімен кондитерский жақсылап барлық жағына біркелкі етіп жағып шығамыз. Содан кейін съемканы қойып шығамыз тізбектеп. Негізі майдалап турап, үстіне шашып қойып қойсаңыздар да болады, бірақ маған тураған кезде осы ыңғайлы. Осы түрі ыңғайлы, сол үшін бір жеріне ғана осылай қойып шығамыз. Осы керек заттың бәрі, 4 рулеттің заттарын бәрін видеоның астына қойып қоямын, жазып бәрін дайындап қоямын, соның көмегімен жасасаңыздар болады. Бұл менде кішкентай ыдыста жасалынып жатыр, кішкентай мөлшерде. Егер сіздерде үлкен таба болса, 2 есе көбейтесіздер. Міне осылай шпинат рулетін орап алғаннан кейін фольгаға орап, холодильникке салып қойып қоясыздар. Кішкене сіңу керек, ертесі турайтын боласыздар.
Енді барлығын жасап болдық. Дастарханымызға турап дайындап саламыз. Астарыңыз дәмді болсын. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет.